Кеш ар кымбатты көрермен, Жетсу телеарнасында әкелердин әңгімесі. Студиямыздын бүгүнкү қонағы Алакөл ауданы Көлбай ауылынын тургуну. Бурунгу әкими, қазіргі кезде мына алдағы сайлау өткенше сол әкімдіктен үміткер болып жүрген Ержан Шакеров мырза. Қош келдіңіз. Жалпы Ержан, әкенің ұрпақ алдындағы негізгі міндеті не? Сіздің ойыңызша? Саламатсыздар ма, қайырменді, қадірменді көрермендер. Құрметті Жетісу телеарнасына бүгінгі таңда бір үйдің отағасы деп, балалардың әкесі деп арнайы Жетісу телеарнасының әкелер әңгімесі бағдарламасына қонаққа шақырып отқандарыңызға біріншіден үлкен алғыс рахметімізді айтамыз. Мыңда бір рахмет. Енді жаңағы сұрағыңызға келетін болсақ, әкенің балалардың алдындағы арманы, мақсаты деп жатсыздар. Міндеті. Міндеті, иә. Біз енді әке боп көп ұстындырмасақ та, өзіміздің жасымызға, өзімнің отбасымдағы, өзімнің басымдағы жағдайды, өзімнің міндетімді сүйене кете айтатын болсам, әкенің міндеті дүниеге келген балаларға ең бірінші тәрбие талбесіктен басталады дейді. Ең бірінші сол дүниеге келген балаларға дұрыс тәрбие беру. Екінші, жаңағы өмірдің кілті білімде дейді. Балаларға дұрыс білім беру. Олардың дұрыс білім алуына қолайлы жағдай жасау. Яғни, білім мен тәрбие өте егіз ұғым, себебі тәрбиесіз алған білім адамзаттың қашауы дейді. Әл-Фарабидің сөзі. Әл-Фараби. Және де сол білім алып, білім дегеннен кейін жаңағы орта мектеп білімі бар, жоғарғы оқу білімі бар, соның бәрін қанат қақтырғанша солардың бәріне оң көзбен қарап, өмірде дұрыс орын табуына, адам боп қалыптасуына үлкен, яғни үлес қосып қарау ол әкенің міндеті. Және де білімдерін алып біткеннен кейін әкенің міндеті ол таусылмайды. Ары қарай да баланы қызметке тұрғызу. Ұлды ұяға қондыру, ұлды ұяға, қыздық ұяға қондыру, қазақ атамыз айтқандай. Өмірдегі орындарын тауып орналастырғанша, соның бәрі әкенің негізгі міндеттері деп білеміз. Қазақта сөз бар ғой, баланы өскенше, немерені өлгенше бағасың деген. Яғни, әке өмірден өткенше мойында міндеті бар, оны арқалап өтеді. Жалпы қазіргі кезде әкелер сол мойнына артылған міндетті қаншалықты орындап жүр деп ойлайсыз? Енді әкелер басқа. Әрине, әр әке балам жаман болсын демейді. Қандай әке болса да, дүниеге келген шіретіп келген баласын жақсы болса екен дейді. Біз де сол әкелердің қатарындамыз. Сол балаларымызды қазір, енді өз басым жақсы тәрбие беріп, дұрыс тәрбие, қоғамда дұрыс орын алуына үлкен назар аударамыз. Жақсы. Шайдан алып отырыңыз. Жалпы талай жылдан бері мына мемлекеттік қызметте жүрсіз. Халық мемлекеттік қызметкерлерді, мемлекеттік қызметкерлерден гөрі мына байлығымен бөлісіп жатқан кәсіпкерлерді артығырақ сыйлайтындай болып көрініп тұрады кейде. Мемлекеттік қызметкер күндіз-түні тырбанып еңбек етіп атса да, оның жұмысы көзге көрінбей қалатындай. Сондай кезде қалай қарайсыз, ренжіп қалмайсыздар ма? Жоқ, негізгі қазір халықтың да көзі ашық. Сол кәсіпкерлердің қандай да көмегі болсын, демеушілердің көмегі халыққа тиіп жатса, ол әкімшілік арқылы. Сол жергілікті әкімдіктің ұйымдастыруымен, әр отбасының әлеуметтік мәселесін талқылап, анализ жасап, қай отбасыға қандай көмек керек екен, сол демеушілерді іздейтін әкімшілік қой. Әкімшіліктің ұйымдастыруымен. Ол бәрібір көрінеді деген шығар. Көрінеді, иә. Енді ол жаңағы демеушілерді халық сыйлап тұрса, оған біз қуанбасақ ренжімейміз. Себебі неге мұқтаж, сол мұқтажына демеуші өз демеушілігін көрсетіп, өзінің бір қамқорлығын беріп жатса, жаңағы қамқорлықты көрген адам ол кісіні құрметтеп сыйлап тұрса, оған біз сырттан қарап қуанбасақ ренжімейміз ешқашан. Ал мына әкімдік қызметкерлерінің еңбегі көзге көрінбей қалатыны рас па? Енді көрінбей қалады деп айта алмаймын. Енді
көпшілік жерде халық көзбен көретін жерде бар. Көріп айтып жатады. Әкімдікке рахмет, алғысымызды білдіреміз деп. Себебі біздің жүгіріп, жалпы бізді біз емес, жалпы әкімшіліктің жүгіріп жүрген көзбен көреді олар. Әкімшілік ұйымдастырып, әкімшілік жіберіп жатып, тізім беріп жатқан. Ауданнан болсын, облыстан болсын, республикадан болсын, қандай да көмек келсе, сол ауылдың әр отбасының сол көмек алуын ұйымдастыратын әкімшілік, соны халық көріп біліп отырады. Жақсы. Жалпы біздің ұғымда бастық, әкім дегендер бұл дарыннан қарыны үлкен азаматтардың сұлбасын көз алдымызға алып келетіндей. Жалпы өзіңізде мына 4 жыл әкім болдыңыз. Қаншалықты халыққа жақын болдыңыз? Енді халыққа жақын болдым деп айта аламын, себебі мен халықтан естідім осы сөзді. Себебі халыққа жақын болу біз үшін өте қиын емес, қиындық туғызбайды. Өзіміз сол осы қызметке келгенде халықтың арасынан шықтық өйткені. Халықтың ортасынан шықтық, сол халықпен бірге жүрдік. Енді оны естігенім осы 4 жылдық өкілеттігім аяқталғанда ауылдың үлкендері өздері келіп, рахмет алғыстарын айтып, енді мен айтпасам да өздері кеп айтып жатты. Халықпен бірге болғанымды, яғни ел ішінде әлеуметтік мәселені жаңағы елмен бірігіп ақылдасып шешіп жүргенімді бәрін халық өздері айтып жатты. Жақсы. Жалпы әкім болып жүріп, әке болу қаншалықты қиын немесе оңай? Әке болу отбасылық, отбасыңа жауапкершілік жүктеледі. Бүкіл әлеуметтік мәселесіне, яғни ұрпағының тәрбиесіне, күнделікті күнкөрісіне дегендей. Ал әкім болу бүкіл тура сол халыққа жүктеледі. Халықтың әлеуметтік жағдайына, әлі халықтың басқа да ауылда сұраған сұранысына жауап беруіне, екеуінің де жауапкершілігі өте зор. Әке болу, әке болудың жауапкершілігі отбасында болса, әкім болу ол бүкіл ел алдындағы жауапкершілік. Сондықтан енді рас алғаш жұмысқа тұрғанда 2 жыл, 3 жыл үйге қарайласа алмай қалдық. Себебі халық өзі сұрап, халық қалап қойғаннан кейін, халыққа енді келгеннен кейін бір ісімізді көрсетейік, қол ұшымызды, еңбегімізді білдірейік деп шапқылап, күндіз-түні шапқылап кеттік. Енді сол кезде 4-ші жыл барып үйге тоқтай бастадық, балаша қарай бастадық. Сол кезде 3 жылға дейін үйде тәрбиенде бәрін білімдеріне қарап отқан аналар үйдегі жолдасым. Оған дейін біз жаңағы халыққа көңіл бөліп кеттік. Рас енді ол екеуі де керек дүние ғой. Екеуі де керек нәрсе. Екеуінде... Сөзіңізге сүйенсек, әкімдердің әйелдеріне артылатын жауапкершілік көп болып кететін сияқты ғой. Енді рас енді әкім халықтың баласы болғаннан кейін халық үшін жүгіресің. Үйдегі балашағаға көп жауапкершілік үйдегі анасына артылады. Жаңағындай айтып отқан тәрбие, білім, күнделікті тіршілігі. Ержан мырза, өзіңіздің осы өнерден құр алақан емес екеніңізді білеміз. Кезінде ауылдағы сол мәдениет үйінің меңгерушілігінен жүрген жеріңізден сыртыңыздан байқаушы едік. Жалпы балаларыңыздың ішінде өнер жолын таңдаймын дегендер болса, қарсы боласыз ба, болмайсыз ба? Я өзімнің бір ортаншы ұлым қазір оқиды. Өзім сияқты өнерге жақындау. Одан үлкендерін қазіргі таңда болашақ мамандықтарын таңдап, болашақ жолдарын бағыттап, жолға салып келе жатырмыз. А қазір ортаншы ұлым 7 оқиды, оны енді өзім өнерден қалдырмай баулып келе жатырмын. Себебі өнер керек, әрине. Ол өнерді келешекте өзінің болашағы үшін және де ағайын туыс деген бар. Қазақ болғаннан кейін өнерлі адам жерде қалмайды ғой. Иә. Қазақ болғаннан кейін арамызда бір өнерлі адам болғанда жақсы. Ән айтып, сол үшін соған ұлымды баулып келе жатырмын. Болашақта сол осы өнер мектебіне берсем ба деген ойдамын. Бәрекелді. Жалпы қазіргі кезде еркектер ұсақталып кетті. Еркектер өсек әңгіме айтады деген алып қашпа сөздер көп. Шынымен солай ма? Қалай ірі боламыз? Енді ұсақталып кетті дегенді ондайға аса ұсақталып кетті деп айта алмаймын. Енді өз басымыз енді айтатын жерде біз айтамыз. Егер дәлелі болып тұрса,
bir үлкен кісілер болсын, басқалар дұрыс емес жасап тұрса, онда дұрыс еместігін айтамыз. Сіздікі дұрыс емес, себебі мына жерде мынандай. Енді қазақта айтады ғой, көп жасағаннан емес, көпті көргеннен сұра деп. Енді біз көп көрмесек те, ел ішінде жүріп, ақ пен қараны айыратын жасқа келдік бұйыртса. Сол енді рас, айту керек жерде айтамыз. Қатты кетпей орнымен түсіндіріп. Жақсы. Ереке, сіз көрген тәрбие мен сіз ұрпағыңызға беріп жатқан тәрбиенің арасында айырмашылық көп пе? Айырмашылық. Мен көрген тәрбие енді мен осы бағдарламаға сай келеді. Әкенің әңгімесіне. Біз әкенің тәрбиесінде өстік. Анамыздан 8 жасымызда қалдық. Содан бері біз үйде өзі 10 бала болғанбыз. Алды 3-еуі ғана аяқтан үлгерген, қалған 7-еуімізді әкеміз өзі аяқтандырды. Өз тәрбиесін беріп, иә. О жерде рас, алтаға жабылып әке бола алмайды дейді. Жеті жеңге жабылып шеше бола алмайды дейді. Айтса да қанша қиыншылықты біз көрмесек те әкеміз көрді. Бізге білдіртпеді соның бәрін. Сол әкеміз қиналып жүрген біз бала болсақ та қасында сезіп жүрдік. Жақсы тәрбие берді. Бізге ең бірінші адамның ала жібін аттама. Осыдан бастайтын. Адамның ала жібін аттама деп бастайтын. Содан көшеде үлкенді көрсең, сәлем бер. Осыны айтатын. Үлкенді көрсең, сәлем бер. Одан кейін өзімізді ер жеткеннен кейін отау құрдық, үй болдық. Әкемізден алған тәрбиені шамамыз жеткенше балаларымызға дарытсақ деген ниетпен, тіпті шамамыз келіп жатса, одан да жақсырақ мүмкіндік болып жатса, одан да жақсырақ тәрбие берсек деген ниетте тәрбиелеп жатырмыз қазір. Енді сол балаларыма мен де айтатыным, жаңағы қоғам болғаннан кейін қоғамда неше түрлі болады, жаңағы өтірікшіні болады, жақсы жаманы болады, жақсы жаманы болады, ащы тұщысы болады. Соны балаларыма айтып келе жатырмын. Ең бірінші жаңағы адамның ала жібін аттамау, екінші өтірік айтпау, үшінші ұрлық жасамау, төртінші жаңағы ішімдік, харам нәрседен аулақ болу. Осы бес қағиданы балаларыма айтып, өзім соған дәлел болу үшін, қазір балаларға бір тәрбие беру үшін сізде әкелік тәрбие көрсетуіңіз керек оған. Егер де оған бала өзіңе қарап өседі. Иә, әке, иә. Әке бала әкеге қарап өседі ғой. Осылардың сөзі бар, мысалы, баланы тәрбиелеймін десең, алдымен өзіңді тәрбиеле. Иә, иә. Енді сенмен сөзің бір жерден шығу керек. Иә, ең бір сол балаға сен балам жақсы болса екен деп тұрсаң, онда сен өзің сол жақсы жағынан көрінуің керек балаға. Сен балаң менің әкем, менің әкем ең жақсы адам деп өлең айтып жүрсе, одан артық арман бар ма? Дұрыс. Сол өлең айтқызу үшін сондайға тұрарлықтай лайықты әке болып жүру керек те, бала шағаның алдында. Бірақ өкініштісі, Ереке, қазіргі қоғамда ісі мен сөзі қабыспайтын, сөзінде тұрмайтын сондай әкелер көбейіп кеткен секілді. Себебін қайдан іздейміз? Енді біреудің әкелері туралы айту да қиын ғой қазір. Әртүрлі жағдай ол жерде әлеуметтік мәселеде килігіп жатады. Жомарттың қолын жоқ байлайды дейді. Басқа да әртүрлі салалар болады жаңағы. Ішімдік саласы ма, сондай бір кемшілік тұстар болып тұрады енді. Иә, ондайлар. Сондайлар қарап бой түсейміз де енді болашақта қоғамда ондай орын алмас екен деген ниеттеміз. Ондайлар ортамызда болмаса екен, әке тек балаларына асқар таудай болса екен деп деген ниеттеміз енді. Қазақта айтатын сөз ғой енді, әке асқар тау, ана баурайындағы бұлақ, бала жағасындағы құрақ деп. Бірақ сол асқар таудың орнына кейбір отбасыларында аналар шығып кетеді. Әкесі соның артында тығылып тұрғандай бір күй кешіп қаламыз. Ондайларды көзіміз көріп жүргенде жасырын емес. Жалпы әкелер асқақ болу үшін, әкелер биік болу үшін, әкелер ірі болу үшін
Sizdin ұсынатын қандай ұсынысыңыз бар? Әкелер, әке деген сол дүниеге шыретіп бала келгеннен бастап қалыптасады ғой. Ол бала болашақ ел тізгінін ұстайтын азамат. Ол бала болашақ отбасының әкесі болады. Сол бала шырет дүниеге келгенде әкесі сол балаға тәрбиені жолға қою керек те, тал бесіктен басталады ғой. Тәрбиелі бала отбасында да өзінің әкелік міндетін атқара біледі. Әкесіне қарап өссе. Әкесіне қарап өссе. Яғни бала деген отырғызып болған ағаш тал сияқты. Ол ағаш талға су тамшылатып тұрмасаң, ол ағаш тал тапырақ жайып, бұтақтар жайылады. Сол кезде жайылып баратқан бұтағын қырқып-қырқып бойын үзетіп қоймасаң, бала да солай өседі. Сол сияқты баланың тәрбиесіне, баланың өміріне бой түзіп, әкеге қарап бала өседі дейді, бой түзу өсу үшін қырқып отыру керек те, тамырына ақылмен, тәрбиемен су тамызып отырып. Енді өз ойым солай, енді басқа енді бір қатты артық білгендік емес, мен өз басымдағын солай деп ойлаймын. Жалпы нағыз еркекте, нағыз әкеде қандай қасиет болу керек? Не болу керек бойында? Нағыз еркек. Ашу бетіне теуіп тұрады деген ол нағыз еркектің қасиеті ме? Жоқ, жоқ. Ашу дұшпан, ақыл дос, ақылыңа ақыл қос дейді. Ол ашумен еш нәрсе шешілмейді. Не нәрсе болса да ақылмен шешкен дұрыс. Баланы, балаға да, бала 12-13-ке келгенше 5 жасқа дейін еркелетесің. Тіпті 7-8 жасқа дейін еркелетесің. Одан кейін оған 12-13 жасқа келгенде ақылыңды айтып жаңағы ұрып соқпайтындай. Уже бала 15-ке толғаннан кейін уже үйдегі шаруаны ақылдасу керек те баламен. Мен әкемін деп шеше бермеген өз ойым. Қазір балаларымыз алды 18-де, 15-те дегендей үйдегі сәл мәселе болса да ол баланың ақылына сүйеніп баланың айтқанын істеу емес. Бала өз өзін әкеммен де отбасының толық бір мүшесі екен сезінеді. Сезінеді де балада жауапкершілік болады. Одан кейін бала да уже ойында бір нәрсе болса кеп әкесімен айтып ақылдасып отырады. Ол да бір жақсы қасиет. Баламен ашық әңгімелесу керек. Бала тәрбиесінде таяқ қолдануға қалай қарайсыз? Жоқ, таяқ қолданбаймыз. Ол дұрыс емес пе? Дұрыс емес. Енді білмеймін енді кімге қалай екен. Мен өзім таяққа қарсымын. Өзіңізде таяқ жеп көрмегенсіз бе бала күніңізде? Жоқ, әкемнен. Мен 11 баланың кенжесі болдым да. Таяқсыз өстік, Аллаға шүкір. Ел қатарлы тәрбиелеп өсіріп жеткізді әкеміз. Сол енді таяқ негізі қолданбаған дұрыс балаға. Бала өкпелеп қалса, ертең бала өскенде барлық қиындықтың, барлық жамандықтың бастауы сол болады дейсіз. Иә. Өскенде көкейінде ол бала кезінде бір таяқпен ақырын құйрығына чип еткізіп қойсаңыз жарасады кішкентай күнінде. Науың не деп. Ал енді өскенде мысалы 12-13-тегі баланы таяқтап жатсаңыз енді ол уже ол кезде балаға намыс келеді, намыс оянады дегендей. Одан кейін ертең бала жаңағы таяқсыз жүрмейтін болады да. Ақылдасқанға келмейді. Ет үйреніп. Ет үйреніп. Ақылда отырып, сырласқанға келмейді. Қазір мынандай да бір сыңар жақ пікір бар. Қазақтың еркегінен гөрі әйелдері батылдырақ болып кетті деген. Сіздің ойыңыз? Енді ол жерде еркегінен әйелдер батылдырақ деген ол еркектің төмендігі емес. Рас, ер мінезді әйелдер, аналарымыз бар. Мен өзім басқарған өзім туған ауылымда, Көлбай ауылымда. Совет өкіметі кезі дейміз ғой. Сол кезде әйелдер бригадасы болған. Трактористер. Тек қана әйелдерден құралған. 8-9 адам. Керемет жұмыс жасады біз баламыз ол кезде. Т-40. Т-40 дейміз, тығырық. Тракторын айдаған сол кезде. Қызылша сапқоз болған. Вот қандай мысалы. Мен әкем уақытында, әкем сол кезде звеновой болған Қызылшада. Сол кезде сол аналарымыз, сол кездегі мысалы жас келіндер ғой, бір-бір үйдің келіндері, қыздары мысалы тракторға мініп алған.
женский бригада дейді, айелдер бригадасы. Сол биыл емес, енді биыл шектеу болды. Соның алдындағы жылда мен сол сапқоз кезіндегі айелдер бригадасын қазіргі уже ауылымыздың үлкен аналары, апалары, әжелері. Сол кісілерді өзім 8 наурызға арнайы марапаттадым. Айелдер бригадасын ел алдына шығарып, яғни былайша айтқанда рухани жаңғыруға да келеді. Елбасымыздың рухани жаңғыруының мақаласының аясында келеді. Ұрпақтарға, ауылдың келешегі өсіп келеткен жас жеткіншектері көрді. Көшеде көрсе, сәлеметсіз бе? Еңбек ұмытылмауы керек. Иә, көшеде көрсе, жай ауылдың тәтесі екен деп, сәлеметсіз бе деп өтіп кетеді. Ал ана жерге шақырып, ел алдына шығарып, еңбегін айтып, міне қиын қыстау кезінде әйелдер бригадасында қызмет еткен аналарымыз деп ортаға шығарып, сыйлықтарын беріп, суретке түсіп, уже ана балалардың жас жеткіншектерінің көзқарастары уже бөлек. Көшеде көрсе, уже құрметпен. Сондай бір аналарымыз бар енді, еңбекқор. Олар енді оған қарап енді еркектерді төмен деп айта алмаймыз. Рас енді бір үйде болады. Әйел үйдің берекесі дейді. Еркек түздікі, әйел үйдікі дейді. Ер адам түздікі болғанмен. Соған қарағанда әйел қонақты күтіп алып, қонақты шай күтіп жатады. Еркектер мысалы салмақты сабырлы отыра береді. Соған кейбіреу солай ойлап қалуы да мүмкін мысалы. Мына үйде еркегінен гөрі әйелі билеп төстейді. Иә. А бірақ шын мәнінде олай емес. Шын мәнінде еркегі келетін қонаққа бәріне жағдай жасап қойған. Әйел тек қана соны ұқсату керек. Сол жұмысын атқарып жүр. Сол басқа қырынан байқалып қалуы да мүмкін де. Жақсы. Еркектің басын төрге шығаратын да әйел, көрге тығатын да әйел дейді. Сонда еркектің өздік мінезі, өзіндік мені қайда қалды? Қазақ айтады, жақсының аты жарымен шығады дейді. Ол өте жақсы айтылған дана сөз. Балаң жақсы болса бір бақыт, алған жарың жақсы болса мың бақыт дейді. Көп нәрсе әйел адамға байланысты. Енді жаңа айтып жатырмыз ғой. Көшеде еркектігіңді көрсетсең де, үйіңде алған жарың нашар болса, еркектігіңді көрсете алмай қаласың. Бес тиын. Иә, көрсете алмай қаласың. Келген қонағыңды қойған табағың мен әйелінің қабағы сәйкес келмей қалса, ыңғайсыз жағдай. Әйелін күтпеймін десе, қонақта келе алмайсың үйіңе. Иә. Керек жоқ маған қонағың. Болмаса сіздің қонағыңыз бітпейді екен десе, қайтесіз сол қонақ шақырмайсыз да үйге. Үйге кеп ұятты болып қалам ба деп даладан күтіп бір жерден шығарып салып. Жалпы біздің бабаларымыз өте дана ғой. Үйдегі отбасының берекесі сол әйел мен еркектің ауыз бірлігінде деп те кеткен. Қазіргі кезде жаңағы ары-бері тартатындар әйелдерді қолдайтындар, еркектерді қолдайтындар бөлініп, сол берекеге сызат түсіріп жатқандай көрінеді. Еркек мықты болу керек немесе әйел мықты болу керек дегендей. Сондықтан шын мәнінде иә, отбасының берекесі, отанның мықты болуы сол отбасындағы ер мен әйелдің ауыз бірлігіне байланысты болады. Жалпы бала тәрбиесінде сіздің шаңырақта біздің жеңгеміздің рөлі алдыға шығып кете ме, жоқ өзіңіз алда тұрасыз ба? Жоқ, бізде бала тәрбиесінде негізгі жауапкершілік менде. Мен күнде таңертеңнен кешке дейін қастарында боламасам да, таңертең кетіп бара жатқанда, я болмаса кешкілікті жұмыстан келгенде жаңағы сұрау болады. Яғни жаңағы жеңгеңізден сұрау, балалардың анасы ғой үйдегі. Мен кешкілікті жұмыстан келерде ол балаларға бәрін айтып қояды, қазір әкелерің келеді, мына жерді сүйтіп қойыңдар, мына жерді бүйтіп қойыңдар. Мен далада жүрген кезде тәрбиелейді әкелерін деп айтып отырып тәрбиелейді. Қазір әкелерің келгенде сүйтіп қойыңдар, бүйтіңдер. Үйге келгеннен кейін ары қарай көңіл күй үйдің аурасы дейді ғой, үйдің атмосферасына қараймын. Үйден жұмыстан келгенде атмосфера күліп тұру керек, көңілді болып тұру керек. Енді мен үшін, өзім үшін. Келіп сәлем сауқат отырып жайғасқаннан кейін аналарына естіртпей балаларға мен айтамын. Мен жұмыста жүргенде аналарына көмектесіңдер.
Қасқабағына қараңдар. Қасқабағына қараңдар. Біздің барлығымыздың күнделікті жүріп тұруымызға, көңіл күйіміздің жақсы болуына жағдай жасайтын осы аналарын деп жанағы аналар маған не істетпей, мен туралы айтсам, мен аналарын істетпей балаларға бұлай. Соңын бас қосып отырып айтатын тәрбиелер болады. Жауапкершілік негізі екі жақтан да айтылады, бірақ негізгі жауапкершілік менде балалардың дұрыс жүріп тұруына. Жалпы балалардың бойына мына рух, намыс, ар, ұят дегенді қалай сіңіру керек? Сіздің балаларыңыздың бойында бар шығар бұлар, бұл қасиеттер. Соны қалай сіңірдіңіз? Енді көрген білгенді айту керек балаларға. Алдымызда үлкендеріміз бар. Яғни рухты, намысты азаматтар, ағаларымыз бар. Солардың қасында жүріп көрген білгенімізді, өзіміздің бойға түйгенімізді балаларға жеткізу керек. Рухты болу үшін қалай болу керек, намысты болу үшін қалай болу керек. Бәрін күнделікті айтып отыру керек балаларға. Мысалы, қазақ енді бір жақсы жері қазақ қонақжай. Иә. Қонақты шақыртып бір күтесің, шақырмасаң да қонақ келеді. Кеп қалдық деп келе береді. Бір жақсы жер сондай. Қонаққа тойырыс дейді. Мен өзім мақсатым, өзімнің көңіл күйім қонақ жиі келсе екен деп тұрмын. Себебі қонақтың келіп кеткенде де сол жерде балаға тәрбие беріп жүресіз. Үйге қандай қонақ келсе де балаларыңыз есіктің аузына жүгіріп шығып, а саламатсыз ба, ассалаумағалейкем деп қолдарына алып, куртыңызды беріңіз, шапкаңызды беріңіз деп соның өзі тәрбие балаға. Батасын ықыласын алғаны. Сол жерде қонақ жай келіп кетпейді. Қонақ баланың тәрбиесіне үлес қосып кетеді. Баланың басынан сипап кетсе де, балаңа марқайып қалады. Иә, рас. Осыған дейін де біздің студияға келген әкелердің бірі айтып еді. Қазіргі кезде балалардан өскенде кім боласың деп сұрасаң, біреуі мен ана аға сияқты әлем чемпионы болғым келеді, немесе мына бір көке сияқты мықты бастық болғым келеді деп айтады. Бірақ өз әкелерін үлгі қылып қоймайды. Бұл әкелер үшін үлкен сын деп айтқаны. Сіздің балаларыңыз өзіңізге ұқсағысы келе ме? Иә, енді менің балам болып дүниеге келгенмен олардың да өз көзқарастары болады. Әрине. Мына биыл алдыңғыларды, алдыңғы қатарды оқуға орналастырып жатырмыз, Аллаға шүкір. Сонда өздерімен ақылдастым. Мен өзім сендерді болашаққа мамандықтарын таңдасам қолымнан келеді. Мен мысалы журналистикаға жібергім келеді біреуіңді. Біреуіңді мұғалім қылып жібергім келеді. Бірақ мен сендерді оқыта аламын, ол мүмкіндігім болып тұрса да. Ертең мен түсірген оқуды сен алып шыққанмен жұмыс жасай аласың ба, жасай алмайсың ба? Махаббатың бола ма ол мамандыққа? Иә, бола ма, болмай ма? Содан ол балалардың таңдауы әскери қызметкер болсақ деп. Сол үлкенім қыз бала болса да алғашқы әскери дайындық. Ілияс Жансүгіров атындағы университеттің алғашқы әскери дайындық мамандығын таңдады. Қарсы болғам жоқ. Себебі болашақ өзінікі, қызығушылық соған артып тұр. Баланың қызығушылығын баламен ақылдасып, өзінің болашақ үшін баламен ақылдасып, солай шештік. Рас, енді болашақта әскери боламын десе, қарсы емеспін. Әскери адам боламын десе, ол да бір еліміздің... Баланың таңдауына қарсы келмеу керек. Иә. Ол да бір еліне, жеріне деген титтей болса да, патриоттық сезім бар екеніне қуандым. Себебі мен әскери форма кигім келеді дейді. Әскерлер ұқсап қызмет еткім келеді елге дейді. Ол да патриоттық сезім ол. Ол мәселе тек қана бір мамандықты алып сен мына жерде мынандай бастық болуың керек. Ол бастық бола ма, болмай ма ол өзінің болашағында. Тек қана өзінің ең алғаш қазір мамандығын таңдата білу керек, дұрыс. Сол екінші ұлымды ол да жаңағы әскери қатарына көңіл ауып тұрғаннан кейін дене тәрбиесіне ер азаматқа жақындау мамандық қой деп дене тәрбиесін орналастырдық. Жақсы, бәрекелді. Жалпы қазақ әкелерінің кодексі қабылданатын болса, ішіне қандай ұсыныс қосар едіңіз? Не істей білу керек қазақтың әкесі? Әке жас күнінде жігіттіктен келеді ғой. Иә. Сол кезде жігіт кезінде қазақта жігітке жетенер де аз дейді. Сол әдемі қартаю деген сөз бар.
Сол әдемі қартаюдың ішіне сол жетен өрке кірсе деп ойлаймын. Ол мейлі жақсы жағынан болса болды. Оған мәдениет кірсін. Оған спорт кірсін. Оған өнер кірсін. Білім кірсін. Қазақтың әке деп төрге шығарғанда беретін баталары болады. Бата кірсін. Сол бір өнерлі, жет өнерлі бойында жет өнер болса екен деймін. Яғни қазақтың әкелері балаларын өнерге баулуы керек. Өнер, өнердің ішіне көбісі кіреді. Әртүрлі. Спорт та өнерге жатады. Иә. Салауатты өмір салты. Жалпы қазіргі кезде айтылып жатады ғой енді мынау үлкен сахналардан айтылмаса да пыш-пыш әңгімелерде айтылады. Қазақ жалқау, қазақ жатып ішер, қазақ жаман деген сөздер. Сондайды естігенде намыстанасыз ба? Қазақ туралы бір жаман сөз айтса керемет. Қатты намыстанам. Басқа біреулер айтпаса жынымыстайды. Қазақ таяқ болсын деген біледі. Соны қазақтардың өздері айтып жүргені қынжылтады менде. Енді өздері айтып тұрса, енді ол өздері айтып тұрса, енді өз өзін айтып тұр да ол. Өз жалқау шығар. Өзі жаңағы өзінің дәрежесінде айтып тұрған шығар ол. А негізі қазақ туралы мен өз жаңағы көп жерде жақсыға көз жеткізу үшін жамандықты көр дейді. Иә. Барыңды бағалау үшін жоққа көз жеткіз дейді. Сол үшін біз қазағымыздың, еліміздің, жеріміздің ең басты байлығы қазір еліміздің тыныштығы. Сол еліміздің тыныштығын бағалау үшін жан жаққа қараса деймін. Осы Жетісу телеарнасының бұрынғы директоры, белгілі қоғам қайраткері Бейсен Құранбек ағамыздың бір естелігінен оқып қалған едім. Бір інішекпен сөйлестім. Екі жапон қосылса, өз алдына бір компания құрып кетеді. Ал екі қазақ қосылса, үшіншісін жамандайды деп маған әңгіме айтып тұр дейді. Кейін сол інішекті шақырып алып, бастан аяқ түсіндіріп, сөйлесіп, ендігәрі қазақты жамандамау керектігін түсіндірдім дейді. Яғни бізде қазақты жаман деп жатқан жерде қазақты жамандамау керектігін ұғындырып түсіндіріп беруіміз керек қой қазақтың әкелері. Солай ма? Әрине. Енді әр үйде әр балаға айтып отыруымыз керек. Өзіміздің қазақ екенімізді, өзіміздің қандай жерде, қандай елде өмір сүріп жатқанымызды, жалпы қазақ болсын, қазақтың мемлекеті Қазақстан болсын. Сырт елдер қазір қызығады, қызғанады қарайтын ел болып тұрмыз. Енді Алла Тағала береке бірлігімізді алмаса екен деймін. Тыныштық заман болып. Еркектердің ез болмау үшін біздің тәрбиеде жіберіп жатқан мүмкін бір қате тұстарымыз бар шығар. Нені бастап түзеуіміз керек? Неден бастауымыз керек? Қазақ еркектерінің ез болмау үшін. Қазақ еркектері бір үйдің кішкентай нәрестесінен шығады. Иә. Yeah. Бір үйдің нәрестесінен шығады. Әр әке баласына дұрыс тәрбие беру. Болашақта елдің еркегі болады осы балам. Сол кезде ез болып кетпесін деген мақсатты алдына ерте қойып, баласына тал бесіктен бастап тәрбиені дұрыстап сіңіре білу. Яғни рухани байлық, имандылық, мәдениеттілік, әдептілік сол жағын баланың бойына толығымен сіңіріп үлгерсе деймін. Бала ер жеткенше. Біздің қатарластарымыз, замандастарымыз көп балалы болудан қорқып жатады. Ертең асырай алмай қаламын ба деп. Бұл тұрғыда сіздің көз қарасыңыз. Енді біз қазір, мен өз басым, Аллаға шүкір 5 баламыз бар енді. Ол көп балалыға жатады ғой қазір. Иә. Yeah. 4 баладан жоғары. Әр баланың өзінің несібесі болады. Рас, қасыңдағы жарың Алланың қосқан аманаты деп жатады. Ал дүниеге келген нәресте де ол Алланың берген, атанаға берген аманат. Әр бала дүниеге келсе, о балам дүниеге келді деп қуанып той жасайсам ол керек. Ол бала Алла Тағала берді ме? Адам қылып берді. Біз оны адам қылып қалыптастырып, қоғамға адам қылып жеткізуіміз керек. Яғни о балаға жағдай жасауымыз керек. Оқыту, тұрақтылық, жаңағы жеке отбасын құрдырып, жеке отауға шығарғанша жағдайын жасайтын жамамыз болу керек әр балаға. Себебі
Бала да Алланын аманаты. Эртең ол бала дүйнө келгенден кийин дүйнө келдиңдер энди. Өсүңдөр жетиңдер деуге болмайды го. Мындай бир масылдык психология бизде коомдо кар белең алып тургандай. Жалпы энди өзүңүз да көп балалуу отбасысыз го. Мемлекет тарапынан, бийлик тарапынан со көп балалуу отбасыларды камтамасыз этүүгө жасалып жаткан кадамдар көңүлүңүздөн чыга ма? Жок, али де бизде жетишпей ме? Енді жоқ деуге болмайды. Көмек беріліп жатыр. Жақсы жаңалықтар болып жатыр. Пәтер кезегінде тұрғандар пәтерін алып жатыр. Пәтер ала алмағандар демеушілер арқылы я болмаса мемлекеттен айсып дейміз, тағайындалып беріліп жатыр. Енді ол бәрі бір мезетте шешіле қоймайды ғой. Себебі санаулы адам емес. Мыңдаған адам. Иә, мың бәлем, мыңдаған адам әр нәрсе өзі жоспармен, уақытмен шешіліп жатыр. Бірақ бұрынғыға қарағанда шүкір. Иә, бұрынғыға қарағанда келе жатыр, иә, беріліп жатыр, шешіліп жатыр. Енді шешілмейтін мәселе жоқ. Әр нәрсе өз уақытында. Сабырлық сақтау керек. Біздің ауылымызда, өз ауылымда Молбаев Амансұлу деген анамыз бар. Жаңағы кейбір жаңа ер азаматтардың қолынан келмейтін іс ұйымдастырып отыр. Сонда тоқырау заманынан шаруашылық ашып, бүкіл бала шағасын сол шаруашылыққа бейімдеп, өз басқарып отыр. Қазір мысалы үйіндегі ұлдарына берген, біреуің малды қарайсыңдар, біреуің техниканы қарайсыңдар. Ана Ақжаулықтан ауданымыздың құрметті азаматы Молбаев Амансұлу анамыз. Керемет балалардың берекесі, балалардың ұйытқысы. Енді мемлекетте басқа бір саяси қызметке араласпаса да, өзінің отбасылық саяси қызметін басқарып отыр. Қызында басқа ұл немерелерін қазір уже ұлдары өсіп немерелерін тәрбиелеп жатыр. Бірақ ең жоғары жағында өз отыр, ақылын айтып, жөнін сілтеп, батасын беріп, ер азаматтардың қолынан келмейтін іс жасайды, риза боласың. Үлкен анамыз ауылда жаңағы мұқтаж адамдарға демеушілігін де көрсетеді. Яғни қарым қабілеті бар болса, аналарды қолдағанға не жетсін? Иә, әрине. Кейбір әке мен аналар баланы тәрбиелеу дегенде оның қажеттілігін өтеу деп қана түсінеді. Күнделікті қолына ақша ұстатып тұрсам болды, балам ертең жақсы азамат болып шығады дейді. Бірақ дәл осы жерде үлкен қателік жіберіп жатыр. Байлықпен қатар тәрбие, тәлім көрмеген бала ертең қай жаққа қарай бет бұрып кететінін бір Құдай біледі. Енді өз жерде иә құр ақшаны ма деп бере салған ол өте қателік әрине. Рас, бала қарын ашпасын деп бір аз маз сабаққа барғанда буфеттен бірден аласың деп беріп жатыр. Енді одан шара бір шектен шығып кетіп жатса ол әрине қателік. Ең бірінші балаға ақша бермей, балаға ақша табу жолын таңдайтын тәрбие беру керек болашақта. Бала кәмелетке 18-17-те кәмелетке толады, өзінің жеке куәлігін алады, ары қарай 3-4 жыл жаңағы оқу білімі бар, одан 20 жастан уже ары қарай бала өзін алып кету керек. Біздің хабарымызға берілген уақытта мәресіне таяп қалды. Жалпы осы экранды пайдаланып, эфирді пайдаланып, қазақ әкелеріне айтар үндеуіңіз, ұсынысыңыз болса. Енді әр шаңырақта қай жерде, қай елде болмасын, әке асқар тау дейді. Осы алдымыздағы үлкен әкелеріміз бар, біз қатарлас әкелер бар, барлық осы әкелеріміз қай жерде, қай отбасында болмаса да, отбасының алдында асқар таудай биік боп жүре берсе екен деймін. Асқар тау биіктігінен аласармаса екен деймін. Ұрпағының, яғни қасындағы жарының қызығын бірге көрсе екен деймін. Рахмет. Яғни сол асқар тау ол белгілі-белгілі бір тастардан құралады. Яғни сол тастар мығым болса, ол тас дегеніміз ол қазіргі әкелер ғой шындап келгенде. Сол тастар мығым болса, тауда аласара қоймас. Ереке, мынау уақыт бөліп арнайы сұхбат бергеніңіз үшін алғыс білдіремін. Өміріңізге береке, отбасыңызға шаттық тілеймін. Рахмет. Құрметті көрермендер, сіздермен бірге болған әкелердің әңгімесі хабары
эфирде эсендикпен жолуккан шығар.